Алгач рет көкшөлүк көрүнмөн назарына Уильям Шекспирдин атактуу Отелло трагедиясы осунулмак. Алдагы демалыш күндөрү Шахмет Кусайынов атындагы Казак музыкалык драма театрында премьера, коюучу режиссер Шыңгыс Айтматов атындагы халыкаралык сыйлыктын лауреаты, Курмет орденинин ээгери Куандык Касымов. Азыр театр ужумы кызуу дайындык үстүндө тилшимиз Салтанат Сарсенбай кызы баяндайды. Шығармашылық ұжым қойылымға қажетті декорацияның бәрін өздері әзірлеген. Басты кейіпкер Отеллоның рөлін Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Қайрат Мырзаболатов сомдайды. Мұнда адамның тағдыры арқылы күллі адамзаттың жан дүниесін көруге болады. Қойылымның басты идеясы сезім қайшылығын көрсету. Бұл жолғы қойылымның орны ерекше, себебі бұл атақты Шекспирдің шығармасы Отелло. Бұл көкше топырағында тұңғыш рет сахналанып жатыр. Театр корифейлері бастаған ізгі жолды одан сайын дамытып, өзіндік қолтаңбасымен ойнасын деп, біздің актерларға да бір белес болсын деген ниетпен осы Отелло әлемдік классиканы алып, арнайы режиссер ретінде Қуандық Қасымов ағамыз шақырып сахналатып жатырмыз. Жұмыс процесі өте қызу, өте қызықты жүруде. Бұл әлемдік классикалық шығармада ойнау актерлардың бір өсуіне, жаңа бір тыныстарының ашылуына үлкен көмегі тиетін дүние. Тағы бір қызықты кейіпкер Отеллоның көмекшісі Яго образы. Оқиғаны шиеленістіріп отыратын қарама-қайшы бейне. Шым-шытырық қайшылыққа құрылған күрделі драматургияны игеру актерлер үшін қай кезде де үлкен мектеп. Аса зор жауапкершілік екені даусыз. Жақсы кейіпкер деп айтуға болады. Процесс өте қызу, өте қызықты, өте ауыр болып жатыр. Өйткені бұл рөл менің өз табиғатыма жат. Сондықтан да оның ішкі тебіренісін, ішкі әрекетін іздеу үстіндемін әлі де. Отелло қойылымында біздің оны кейіпкерін сондаймын. Бұл рөлді ойнау жалпы барлық актрисалардың арманы деп есептеймін. Сол бақыт маған бұйырған екен. Режиссердің тапсырмасын барынша қолдан келгенше түсініп, ол кісінің берген мақсатын көрерменге жеткізудеміз. Барлығымыздың былайша айтқанда стереотипіне қалыптасқан персонаж емес, мүлдем басқа қырлы, басқа мінезді, қылықты, сондай қызды көргісі келді режиссер. Әлемдік классик ұлы драматург Уильям Шекспирдің шығармалары қанша ғасыр өтсе де өзектілігін жойған емес. Күрделі қаһармандардың рөлін сомдау театр ұжымы үшін үлкен бір белес болса, көрермен қауымның рухани жағынан байып қайтатынына еш талас жоқ. Салтанат Сәрсенбайқызы, Жүрсін Өмірзақ, Темірлан Сәлемов, Көкше ақпарат.